Қазақстан азаматтарының бірін-бірі қорқытып, үркітуге қақысы жоқ. Тәртіп сақшылары мұндай қылық бойынша қылмысты іс қозғалып, кодекстің 115-ші бабы бойынша жауапкершілік қаралатынын еске салады. Қоңырау шалып, немесе әлеуметтік желі арқылы SMS жазып, қорқытатындар да заң алдында жауап береді. Тәртіп сақшыларының ескерту жасауына қаржы пирамидаларынан зардап шегіп, шағым айтқандарға қоқан-лоқы көрсетілуі себеп болған. Адамның өзіне қорқытумен, немесе ұялы телефонға соғумен, және өлтірудің өмірге қауіпсіздік төндіретін жағдайда 115-ші баппен бізде қылмыстық кодексінің бабымен қозғалатын мәселесі анықталып отыр. Сол бойынша сіз, егер де әр адам өзінің жаңа қауіпсіздігін өзіне жаңа мәселесі бойынша қорғанғысы келсе, ойысты біз полиция басқармасына келіп 115-ші бап бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексін сөйтіп арыздануға болады.